Так, саламатсыздар ма, құрметті көрермендер, біліп жүреміз, жазамыз, лайк басамыз, е. Біз Midjourney туралы сабағымызды жалғастырамыз, е. Егер басқа сабақтар көргіңіз келсе, видеоның астында Midjourney туралы сабақтар бар, е. Так, екі сызықша W, екі сызықша H деген не мағынаны білдіреді? Біреуі ширина, біреуі высота деген мағынаны білдіреді. Мысалы, ширина дейтін ол, высота дейтін осын. Соны сіз запрос жібергенде Midjourney-ға регулировка жасай аласыз. Так, мынау деген стабильность тұрстайтын, екі сызықша сит дегене кейде көмектеседі. Ноу деген өшіріп тұсау, растение болмасын, мысалы, өсімдік жануар болмасын деген текст қойылады, екі точка, сосын манағыдай, мысалы, animal, типа 0.5 вес текст. Так, мына жерде видео дейді, сохранить видео, еще күшті. Да, мына интернеттен алған, просто сіздер қысқа-мысқа перевод жасап таныстырып отырған. Так, біз суретке салмақ бере аламыз, мысалы болады ғой, арт жағын фон размытый қылдырып қойғымыз келеді, сол сияқты. Мына двое точка мен, мына екі точка мен цифра қоямыз, мына мысалы. Хот-дог 1.5, фуд, мына жерде уже хот-догқа мән беріліп тұрды, арчаға тамақ бар, обычный тамақтар, ол уже андайға бұлдыр болып тұрады. Ойнаңыздар, көріңіздер, не обязательно, жай сен былай еттің ғой, неге былай шыққан жоқ, ол нейросет, ол миллиардтан фотон сурет салып береді, сонда ойнаңыздар, көріңіздер, ойнаңыздар деген неше түрлісін көріңіздер. Имиджі, мысалы, хот-дог, екі нүкте, фуд, минус, один. Хот-дог обычный тұрат, тамақ кішкені бұлдыр болады, және өз жерде, мысалы, животный да болады. Мына жерде хот-дог пен не обычный бірдей болып тұрады, вес болады салмақтың суреті. Ар жағын бұлдыр қылғыңыз келе ме, конкретный затты бұлдырылып тастауға болады. Мынауда да вес картинка, өзіңіздің арелыңызды картинканы қойып, сөз жазып, сосын осындай бес қойуға болады суреттің салмағы. Так, 6000 сынаққа дейін жазуға болады. Инсайттар көмек береді, қандай база ғой сөздерін, бана табиға дандай мындай HD қыртым шыртым дегендерге көмек береді.